армысыздар. Қаржылық сауатты арттыру заман талабы. Ақшаны дұрыс жұмсау, оны жинау жолдарын қоғамның әрбір мүшесі білгені дұрыс. Оның ішінде балалар да бар. Балаға қаржылық тәрбиені қай жастан бастап беру керек? Қаржылай сауатты болудың маңызы неде? Мұны білген абзал. Балаларға бірінші кезекте нені үйрету керек? Оларды алаяқтан қорғаудың қандай жолдары бар? Ата-ана баласына әркез нені ескертіп отыруы тиіс? Бүгін осы тақырып төңірегінде ой қозғаймыз. Осыдан 2 жыл бұрын Гарвард университетінің ғалымдары арнайы зерттеу жүргізген еді. Нәтижесінде олар балаларға 7 жастан бастап қаржы туралы ақпарат берген дұрыс деген тоқтамға келіпті. Түптеп келгенде ақша дегеннің өз анықтамасы бар. Ол кез келген тауардың құнын өлшей алатын ерекше тауар. Ерекшелігі сол, кез келген тауарға айырбастау мүмкіндігі бар. Ақшаның өзіндік қызметі болады. Бірінші кезекте құн өлшемі рөлін атқарса, екіншіден айырбас құралы. Одан кейін төлем құралы бола алады. Егер де ақшаны үнемі аз-аздан болса да жинап отырсаңыз, ол қазынаға айналады. Балалар осыны түсіну керек. Қазір мектептерде қаржы сауаттылығы пәні оқытыла бастады. Балаларды іскерлікке баулу, экономика элементтерін үйрету сынды бағыттар қамтылған. Осы сабақтар арқылы мектеп оқушыларын қаражатты тиімді басқаруға баулиды. Қаржы сарапшылары балаларға қалта пұлды берудің бірқатар ережесін ұсынады. Соның бірі белгілі бір соманы күн сайын немесе белгілі бір күні ғана беру. Бұл баланың қаржыны бірден жұмсамауына теңге тиыннан құралат қағидасын түсіндіруде көмегі бар. Екінші тәсіл бір аптаға немесе толық бір ай қаржының белгілі бір көлемін бірден беру. Әрине, мұнда ақшаны бірден жұмсап жіберу тәуекелі бар екенін естен шығармаған жөн. Десек те, бұл тәсіл арқылы бала белгілі бір дәрежеде өзінің шығындарын жоспарлап үйреніп, қаржылық тәртіпті қалыптастыра алады дейді мамандар. Бұдан басқа кішкентай балаларға ақша туралы ақпаратты ойын арқылы үйреткен тиімді. Себебі мұндай жағдайда олар ақпаратты тез қабылдайды. Осы ережелерді ескеру арқылы өскелең ұрпаққа қаражатқа деген дұрыс қарым-қатынасты қалыптастыруға болады. Әкешесін айтқан үнемдеу мәселесін, ақшаны бос-бос шашпау, көрген нәрсеге ала бермеу, жылтыраққа ала бермеу деген сияқты дүниенің бәрін құлағын естіп өскен бала, ол жаңағы ақшаның болашақта пайдалы нәрсе екендігін, оның пайдаға жұмсайтын болса, оның табыс әкелетін екенін көз алдарында естіп өседі. Сол үшін де біз ең бастысы жаңағы үйде, отбасымызда да осы дүниені айтып отыруымыз керек. Экономистер балалардың қаржылық сауатын арттыру үшін ата-аналар 7 негізгі қағиданы мықтап есте сақтаған жөн дейді. Біріншісі, ата-ана балаға әркез үлгі. Сол себепті ересек адамдар балаларға бір нәрсе үйретуден бұрын өздері сол дүниеден хабардар болу керек. Екінші қағида, баланы ақша жинауға үгіттеу. Бала таңдау жасай білуі қажет. Керек емес нақ сол кезде қалаған нәрсесін алған дұрыс па, немесе маңызды әрі бағалы зат алған тиімді ме? Мәселен, күнде кәмпит ала бермей ақшасын жинап, айдың соңында жаңа ойыншық алған абзал екенін ескерту керек. Үшіншіден, қалта пұл беріп тұрыңыз. Үйренудің ең жақсы тәсілі тәжірибе. Төртіншіден, балалардың өз бетімен сауда жасауына сеніңіз. Бала белгілі бір сома жинаған кезде, мысалы ойыншыққа делік, өз бетімен ойыншықты таңдап, оның ақысын төлеуге мүмкіндік беріңіз. Бесінші қағида, балаға сіз берген ақша немесе туыстары туған күніне сыйға берген ақша. Толығымен өзінікі екенін түсіндіріп айтыңыз. Демек, кез келген шешім үшін бала өзі жауапты болады. Алтыншы ереже, баланың қателесу құқығын сыйлаңыз. Балаңыздың заттарға, соның ішінде ақша мәселесіне келгенде көзқарасы сіздің көзқарасыңыздан ерекше болуы мүмкін. Оның пікірін құрметтеу қажет. Тағы бір есте сақтайтын дүние, балаға қосымша табыс табудың жолдары бар екенін айтып отыру керек. Ең бастысы, ақша адал жолмен келу керек. Біздің экономикалық бағытымыздың өзі ол тікелей қаржылармен байланысты. Ол қаржымен тек қана қаржыгерлер ғана айналысу керек деген көкейдегі дүние қазіргі уақытта мүлдем жоғалу керек. Тіпті ол үй шаруашылығында адам болмасын, тіпті ол болашағы музыкамен байланысты болсын, оның әр баланың мынау білімінің бір 25-30% осы қаржылық сауаттылықпен тікелей байланысу керек. Қаржылай сауатты болған бала интернет алаяқтарға оңай алдына қоймайды. Олар жеке деректерді, оның ішінде банк карталарындағы мәліметтерді бөтен адамдарға айтпау керек екенін жақсы білетін болады. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық. 24 кезде телеарнасында кездескенше.